Отандық тәттілер енді тұрғындарға қол жетімді болмақ. 14 жылдан бері 3-ші мегаполис халқына қызмет етіп келе жатқан Бота тәттілері кондитерлік дүкендер желісінің 3-ші филиалы ашылды. Ашылу салтанатында қонақтарға түрлі ойындар ойнатылып, концерттік бағдарламалар ұйымдастырылды. Сапалы өніммен танымал Бота тәттілері кондитерлік дүкендер желісі қаламызда көптеп ашылуда. Тұтынушылардың көңілінен шығып, тәттілерге сұраныс ұлғайғандықтан Рысқұлов көшесінің бойынан тағы бір нүктесі ашылды. Жиынға қаламызға белгілі өнер жұлдыздары мен қонақтары қатысты. Ашылу рәсімінде Абай аудан әкімінің орынбасары сөз сөйлеп, алғыс хатпен марапаттады. Сондай-ақ ұжым басшысы Құрмет, Абырой, Бірлік қоғамдық бірлестігінің атынан халық құрметі төсбелгісімен марапатталды. Егемен еліміздің көркейіп, кемелдене түсуіне атсалысып, күнделікті атқарып отырған адал еңбегіңізбен болашақ ұрпаққа өнеге ретінде жасап жүрген қызметіңіз үшін сізге шынайы алғысымды білдіремін. Қаламыздың кәсіпкерлік саласының дамуына, әлеуметтік жағдайының өсуіне бар күш-жігеріңізді арнап, халыққа мінсіз қызмет етудегі ерен еңбегіңізді жоғары бағалаймын. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, бақ береке тілеймін. Абай аудан әкімінен алғыс хат табысауға рұқсат етіңіз. Қоғамдық бірлестігінің атынан сертификат, Құрмет, Абырой, Бірлік қоғамдық бірлестігінің төрағасының марапаттауымен, төсбелгімен марапаттаймыз. Халық құрметі. Бірнеше кәсіпті ойдағыдай атқардым, бірақ жаныма кондитерлік өнімді өндіру жақын болды деген Ботагөз Талбудинова халықтың қуанышына қызмет ету ерекше ұнайды дейді. Кондитерлік өнімдерді шығару арқылы кәсібін көркейткен, сондай-ақ экономикалық көрсеткішке үлес қосуда. Оңтүстіктің тумасымын. Осы Шымқалада орын алып, орныққанымызға 30 жылдан асты өзі. Құрметті. Отбасы құрғанымызға да 30 жылдан асты. Сол өмірдің ағымымен осы біз бизнес саласына өттік. Бірнеше бизнестің саласын ойдағыдай атқарып шықтық. Бірақ ең осы 15 жылдан бергі осы көлемде осы кондитер саласында қызмет жасап келемін. Бірінші кондитер ашқан кезімде қарамағанда бары екі қыз болды, сол екі қызбен жұмыс істедік. Ары қарай бірте-бірте көбейіп, жыл өте сұранысқа байланысты. Қазір бізде бұрынғы цехта 53 қыз, тағы жігіттер жұмыс істейді. Қазіргі осы жаңа орында, үшінші орнымызда тағы 50 шақты адамды жұмыспен қамтуымыз. Отандық өнім өндіру, халықпен бірге жұмыс істеу өзіме ұнайды. Сондықтан осы саланы таңдадық. Керемет, халықтың ыстық ықыласын алу, той жиындарына қызмет жасау біз үшін үлкен 14 жылдың жүзі болды осы салада істеп келеатқанымызға. Қазір бірінші точкамыз Алаш сауда орталығының қасында, почти соның қарамағындамыз. Екінші точкамыз Алматинский трассаның бойында. Бұл үшінші точкамыз Рысқұлова осы самал базарына қарама қарсы. Халық көп шоғырланатын жерлерден халыққа қызмет жасаймыз. Ашылу салтанатын осы арнайы жұлдыздарды шақырып, халықты шақырып, қаланың халқы үшін бір керемет көңіл күй сыйлайық, сыйлықтар ұсынайық өзіміздің атымыздан деген ниетте отыз ойындарын ойнатып, халықпен жұлдыздарды шақырып, концерт қойып, өзіміздің тәттілерімізден ауыз тигізейік деген ойда осындай программа ұйымдастырып, өткізіп жатырып, халыққа рахмет, осанша жиналып, ықылас ниеттерін білдіріп жатыр, марапаттап жатыр, еңбегімізді бағалап жатыр, аудан әкімшілігі марапаттап жатыр. Басқа да марапаттарға, алғыстарға өте менің де алғысым шексіз. Мұнда келуші қонақтар тіске бастарларды өздерімен бірге алып кетіп қана қоймай, осында отырып тынығып тамақтануға да болады. Гүлнұр Еркінқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.